Конституция күні қарсаңында Жаңақорған ауданында әлеуметтік нысандар пайдалануға берілді. Сондай-ақ Төменарық ауылы табиғи газға қосылып, аймақ басшысы тұрғындардың қуанышына ортақтасты. Тақырыпты тілшіміз Қозыкөрпеш Жасыр ауылы тарқатады. Төменарық ауылында 470-ке тарта шаңырақ түтін түтетіп отыр. Елді мекенге табиғи газ тарту жұмыстары былтыр басталған болатын. Конституция күні қарсаңында аталған жоба сәтімен түйінделіп, ел қуанышы еселенуде. Бұрын ауылымызда мынау көгілдір отын жоқ еді. Мынау енді көгілдір отын келіп, қуанып атырмыз, өте қуаныштымыз. От жағып, күл шығаратын дегендей, қазір енді келіндердің жұмысы жеңілденіп, соған риза болып атырмыз, мына көгілдір отын келіп жатқанына. Биыл аймақтың газдандыру көрсеткішін 78%-ға жеткізу межесі тұр. Бұл мақсатқа 30 миллиард теңгеге жуық қаржы бағытталған. Әсіресе елді мекендерге ерекше екпін беріліп жатыр. Ауылымызға газ келіп, ел қуанып атыр. Бір жылдың ішінде газды кіргізіп, қазір көп үйлердіге газ барып, халық ырза болып атыр. 2023 жылдың қорытындысымен облыс бойынша 35 елді мекен газ құбырына қосылды. Халық санымен санағанда бұл 75%-ді құрайды. Биыл 24 жылы 11 елді мекенді газға қосу жоспарлап отырмыз. Бүгінгі таңда 11 елді мекен, 5 елді мекен қосылды газ желісіне. 6 елді мекенді жыл соңына дейін толығымен аяқтап қосатын боламыз. 1500-ге жуық халқы бар Байкенже ауылында жаңа білім ордасы бой көтерді. Енді байкенжелік балалар жаңа оқу жылында жаңа мектепке қадам басады. Салтанатты шараға аймақ басшысы қатысып, ауыл халқын құттықтады. Көптен күткен 150 орындық жаңа мектептің құрылысы аяқталып, бүгін мына зәулім заманауи үлгідегі жаңа мектеп балдарымыздың игілігіне, елдің халықтың игілігіне салтанатты түрде табысталғалы тұр. Бұл өте қуанышты. Өйткені балдарымызға біз сапалы білім, тәрбие беруіміз керек. Ол мемлекеттік саясаттың ең басты бағыттарының бірі. Заманауи үлгідегі мектепте сапалы білім алуға барлық мүмкіндік бар. Арнайы пәндік кабинеттер жасақталып, асхана мен спорт залы жұмыс істейді. Білім саласының ардагері Таубай Төрениязов осынау сәтті ауыл халқы ұзақ күткенін айтады. Жаңа мектептің ерекшелігін құда қаласа осы оқушы ұстаздар бүкіл ел көреді деп есептеймін. Аралап көрдік, сыртқы көрінісінен спорт алаңдар бар, спорт комплекс бар, қала берді. Кабинеттерге арнайы бөлмелер берілген екен. Өте қуаныштымыз. Алдағы уақытта осы мектепті жақсы ұстап, осының мектептен жақсы білім алып, оқушылар елдің осы беріп отқан қамқорлығын ақтайды деген ойдамын. Бұл күні аудан орталығында да жаңа білім ордасы пайдалануға берілді. Зияткерлік мектеп-интернат жеке қаражат есебінен салынған. 400 балаға лайықталған білім ордасы заман талаптарына сай жабдықталған. Айта кету керек, алдағы оқу жылында облыс бойынша 184924 бала білім алады. Оның 17383-і мектеп табалдырығын алғаш рет аттағалы отыр. Биыл білім саласына бөлінген қаржы көлемі 262 миллиард теңгеден асты. Бұл облыс бюджетінің 35%-ын құрайды. Жалпы осы 24-25 оқу жылында білім саласына жаңадан 17 ғимарат берілетін болады. Оның ішінде осы 10 жайлы мектеп, облыс бойынша 3 миллиард 100 миллион теңгеге 8 мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Жалпы қазір өздеріңіз білесіздер, аймақта 3 ауысымды мектептер жоқ, барлығы 2 ауысымда жұмыс жасайды. 41 мектепте интернет желісі төмен болатын. 41 мектепке Starlink жүйесін енгізіп, қазір олардың да интернет жүйесін мәселесін толық шештік. Аймақтың денсаулық сақтау саласында да серпін бар. Жаңақорған кентінде оңалту орталығы пайдалануға берілді. Аудандық ескі аурухана ғимараты қайта жаңғыртылып, жаңа кейіпке енді. Мұнда ерекше балалардың сапалы ем алуына толықтай мүмкіндік бар. Мен балам 9 жастан бастап ауырады. Осы 9 жастан бастап отырып қалды. Бұрыннан қалада осындай 16-ға барып ем алғам. Осы қазір енді ауданымызда, өзіміздің ауданымызда ашылып жақсы болды тіпті. Біз сияқты жаңа баласы барға, жете алмай, астан Алматыға бара алмай атырып, сол алғысым шексіз. Жылына 600 балаға оңалту көмегі көрсетіледі деп жоспарланып отыр. 18 жасқа дейінгі балалар мәмс жүйесімен тегін ем ала алады. Эрготерапия, логопедия,
дефектология, интерактивті тақталар, интерактивті комната, сенсорлы бөлмемен, тұзды шахтамен, шунгит бөлмелермен, бальнеотерапия, ванналармен жабдықталған. 16 орталығын жаңғыртуға Қазақстан халқына әлеуметтік қоры мұрындық болған. Қор соңғы 2 жылда өңірдің денсаулық сақтау саласына 2 миллиард теңге қаржы бағыттаған. Оған қоса аймақ қазынасынан да қомақты қаржы бөлінген. Мемлекет басшысының тікелей қолдауының арқасында өңіріміздің бюджеті 733 миллиард теңгеден асты. Осыдан 2 жыл бұрын 364 миллиард теңге болатын 101.4%-ға өсім болды. Бұл қаражат өңіріміздегі ең өзекті мәселелерді шешуге, халқымыздың тұрмыс сапасын арттыруға бағытталды. Соның ішінде денсаулық сақтау саласын дамытуға биылғы жылы 140 миллиардтың үстінде қаражат бөлінді. Осылайша оңтүстік ауданда жаңа нысандар ел игілігіне табысталды. Ел еңсесін көтеруге бағытталған жарқын жобалар легі алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Қозыкөрпеш Шасыраулы, Ғалымжан Қожақов, Еркебұлан Шәкенбаев, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан.